Мама қайда? Мә, Абылайханды онда кеше инопланетянин алып кетті ма екен? Не болды екен? Мама қайда? Абылайхан ба? Иә. Білмеймін, қайда кеткен. Кетеді ғой. Қайда жоқ болып кетті? Мен іздеп қайтайыншы. Жүріңдер, кеттік, іздейік. Мүбәрак, кеттік, жүр. Мұны, ой, Абылайхан тауып алайық, иә. Иә. Құрсын, қайда кеткен ол? Мына Жақта жоқ па? Жоқ сияқты. жақта ұйықтап. Мына жақта ұйықтап Жоқ, жоқ, мына жақта бар ма екен? Мама, папа. Мама, мына жақта ұйықтап. Мә, Абылайхан қайда? Мә, Абылайханды онда кеше инопланетянин алып кетті ма екен? Не болды екен? Мына жерде. Мына жерде. О, біреу мына жақта ше. Қазір көрейік. Қайда? Бар ма? Ана. Абылайхан қайда? Ё. Көрдім. Мә, достар, біз енді Абылайханды іздеуіміз керек. Мә, саған мен қорқып тұрмын. Мен қорқып тұрған жоқпын. Жүріңдер, кеттік, залда шығар мүмкін. Жүріңдер, кеттік. Жүріңдер. Достар, может, залда шығар, залда. Так, залда да жоқ. Асхананы көрейік онда, асханада. Асханада? Асханада жоқ. Кет, ана жақтан көрейікші. Ей, көрдім. Шықты, мына жақта. Шықты. Қайда, қайда, қайда? Мә, мұнда да жоқ қой, достар. Қайдан табамыз енді? Абылайхан қайда кетті? Достар, біз Абылайхан таппай жүрміз. Мә, Мүбәрак, Абыл қайда? Мына ішінде жоқ. Осының ішінде ма? Арда. А, ойбай, Абылайхан шықты ма, не? Мә, біз сені жоғалып кетті деп ойлап жүрсек. Давай, ана жаққа барып тығыл, тығыл, тығыл. Мен де көрем. Болыңдар, тығылыңдар, давай. Мүбәрак, тығыл сен де. Көріп келесің бе? Достар, біз атаның үйіндеміз. Жаңа бір дауыс естіп қалдық та, ана жақтан ше, достар. Қаш! Қаш. Мам, Еба, достар, балконда ештеңе жоқ па? Жоқ. Былай, істейік та. Давайте, достар, негізі батыр болуымыз керек қой біз. Иә? Мына батырды қараңдар. Мына батыр сияқты біз де батыр болуымыз керек. Осындай батыр болайық. Мына батыр болып. Давай, Абу, сен мынаның күшін алып ал. Мә. Осы батырдың күшін алып ал. Нурик, сен мына Джокердің күшін алып ал. Мына Джокер. Жоқ, істей алмайды. Істей алмайды. Машина бүйтіп ұра береді ғой. Жоқ, ананың күші көп. Жоқ, бүйтіп ұрады ғой, қара. Адамдар бүйтіп ұстайтынның бірі ұра кетеді ғой. Вот мен күшін аламын. Аламын енді. Қашық, қаштық. Қаш, Балғыз. Кел. Қаш, қаш. Ай. Балғыз, қаш. Балғыз, сен актриса екенсің ғой, а? Балғыз. Өтіріктен тек деп. Көрсе де көрмесе де өтіріктен істеп жүр. Е, достар, негізі ештеңе жоқ қой, просто андай ойнап жатырмыз мыналарды. Алдап. Қорқып кетпеңдер, достар, ештеңе Мам, жоқ. өлтіріп тастады. Өлтіріп тастадыңдар ма? Иә. Батырсыңдар ма, не? Ай, красавчик, бес. Достарға сәлем. Достар, біз уже магазин жаққа баратырмыз да. Сосын алдында Жасмин Тамикоштар қандай еді, Картун Катты көрген ғой, мусор жақ, мусор төгетін жақта. И сосын біз де барып көреміз қазір, если Картун Кат бар ма, жоқ па, иә? Көрейік. Иә. Бір барып қайтайын деп жатырмыз. Потому что үйде ішіміз пісіп кетті біздің. Иә. Сенде ақша бар ма? Менде ма? Иә. Ақша ма? Жоқ, бір жағынан мусор тастайтын жаққа барып көріп қайтайық та Картун Катты. Көреміз, а? Мына жақта біреу жүрген сияқты что-то. Достар, көріне ма? Ағай ғой бір. А, ағай ма? Иә. А, ағай екен, Картун Катқа ұқсап Иә, кеткен да. мусор тастап отыр да сен. А, әше мусор тастап отыр ма? Иә. Барамыз ба? Барамыз ба сол жаққа? А? Ой, о, ішім, о, әшейін, мен Болды, достар, онда біз бармай ақ қоятын болдық, потому что мен Картун Каттан қорқамын, сендер де қорқатын шығарсыңдар деп ойлаймын. Сол үшін бармай ақ қояйық, иә? Барамын. Магазинге бара салайық. Магазинге барайық, достар, біз магазинге жатырмыз. А Нұрмұхамед бір нәрсе алады. Не аласың? Шоколад. Шоколад алады екен. Бір шоколад алайық. Иә. Өзім үйге салам. Сосын анандай. Магазинде мыналар бар. Үйде мынандай вообще. Алса. Мынау үйде де мынандай вообще, ате біреу, мынау біреу. Да. Иә. Болды ма? Соны аламыз, болды ма? Иә. Сосын мынандай вообще. Біреу. Қанша теңге? Біреу аласыз ба? Иә. Өзім. На. Достар, мынандай бір екі шоколад алдық. Мына жартысын маған бересің, иә? Иә. Берші. Мә. Рахмет. Сникерс берді маған.